ITFM, сіздің мінсіз дауысыңыз. Бәріңе сәлем. Мен Дана Ғалым және де әріптесім Ажар Заманғазинова. Біз бастаймыз. 26 қазан күні тілдер кафедрасы және ХАТУ кітапханасы қазақ әдебиетіне елеулі үлес қосқан екі жазушының, Тахауи Ахтанов пен Мұзафар Әлімбиевтің туғанына 100 жыл толуына орай дөңгелек үстел өткізді. ХАТУ Франциямен меморандумға қол қойды. Алматының француз альянсымен ынтымақтастық туралы меморандум осы елдің француз тілі мен мәдениетімен танысуға бағытталған. Жасалған уағдаластықтар Қазақстан мен Франция арасындағы білім, мәдениет және ғылым саласындағы өзара байланысты нығайтудың келесі кезеңін білдіреді. 3 қарашада оқу ордамыздың 15 жылдығына орай Колеса Дэй әйгілі Колеса Групп компаниясымен кездесу өтті. Іс-шарада аталмыш компаниядағы ХАТУ түлектерінің жетістіктері аталып, студенттер сұрақ қойып, бос вакансиялар туралы ақпараттар ала алады. 5 қараша күні ХАТУда Kazakhstan Regional Content спорттық бағдарламалау бойынша әлем чемпионатының бірден төрт финалы өтті. Халықаралық олимпиада ең үлкен студенттік командалық бағдарламалау жарысы. Сайыстың басты мақсаты қатысушылардың артықшылықтарын көрсетіп, жаһандық IT мамандарының бір бөлігі атану. Әу, не керек, түн ортасы болмай кел дейді. Құрбыларым мына бала кем дейді. Сосын үйден шықпай тұрып миды емдейді. Мен қайдасың, қашан ораласың? Айтпайм. Онда бара бер, бар. Кейін қайда деп достарыңа пара бер. Сен расында түсінбей тұрсың ба, неме? Сен ойлағандай әлдеқайда періште емес. Махаббатың мен үшін іштегі періште елес. Есі ауысқан адамдай күнде мені іздейсің. Қайталай бергім келмейді, бірақ сенімді үзбейсің. Сәтсіз сапарға тек шыққаныңды түсінбейсің. Таңғалма жалғыз қалсаң, кейін аңғарып қатеңді алсаң. Маған да, саған бағынбау да ұнайды. Мені кетірме, мені кетірме, жиі хабарласпа. Сен жай жауап бермеймін, сен жай үлгермеймін. Маған еркелеме, еркелеме. Қалай саған түсініксіз, әбден тойдым тыңдарыңа. Қанағаттандыра алмаймын сенің талабыңды. Ережеге бағынбаймын, берме рұқсат. Бағынбайын, я, я ұнайды, я. Бағынбай, я, я ұнайды, бағынбау, я. Я ұлдим, я, я ұнайды, я. Бағынбай, я, я ұнайды, бағынбау, я. Тағы дауқан, тым қысқа киім, я. Қайғысыздан келдің, бара бер. Бояу қолданба, бәрібір де саған былай мен ұнайды білем. Жауап бер тез. Ал енді жұлдыздар айдары. Бүгін біз шоу-бизнеске шолу жасаймыз. Біраз уақыт үнсіздікте болған K-pop индустриясы күтпеген жерден жаңа есімдермен толықты. Juz Entertainmentте жаңа girls band T.O. тобы дебют жасады. Топ 91-ның бұрынғы продюсері Ерболат Беделханның жетекшілігінде. Ажар, сен K-pop жанры туралы не ойлайсың? Q-pop корейлік K-pop жанрынан тамыр алған жас бағыт. Q-pop қазақилық элементтерден тұратын поп жанры аралас жол. T.O.-ға келсек, қыздарға үлкен сәттілік пен шабыт тілеймін. Жаңа жоба. Жуырда Гакку арнасы Көбелек атты сериалдың тұсауын кеседі. Телехикая жас қыздың армандары және сол армандарының мақсатқа айналуы туралы болмақ. Блогер, әнші Садраддин TikTok желісінде танымал «Айға қарап» әнімен рекордтар орнатуда. Әннің бейнебаяны 2 ай уақытта YouTube платформасында 25 миллион қаралым жинаған. Бұл дегеніміз күніне 416 мың 652 адам бұл өлеңді сүйіп тыңдайды деген сөз. А студия таңғалдырудан жалықпайды. Аты аңызға айналған топ жаңа А21 Live Session жобасын ұсынды. Әртістер өздерінің А21 тобындағы тректерге 18 сағатта видео түсірді. Таңдау «Это все она», «Завтрак без тебя» және «Мосты» әндеріне түсті. Әлі күнге байқамай ниетімді, ол қалай жанындамын, ұнатамын көзімді алмай, жүрегіңді жауламай тынымменді таба алмаймын. Жақындашы, жалынамын, маған қара. Ерекше күйге боламын ие, егер сен алсаң. Бәрінен сирек, мінезім бөлек, өзгеге мүлде ұқсамайды. Сенімен қалқып, алысқа ұша, келеді қалғым оңаша. Шынында қиын, біреуге қию, тұңғиығындасың жүректі. Әркез қиын, жанынан табалам, сезімді қабыл ал, ұсынам. Ғашықпын, кел қолымнан ұста, салынбай уайымға, осында. Дереу бәрін шимила. Шимі, шимі, шимила. Дереу бәрін шимила. Шимі, шимі, шимила. Жақындашы, белі буып, тарқат күмәндарын буын. Мүмкіндік бер жылытуға жүрегіңді суық. Арада жу, үлгердің таралып бойыма секілді. Ендеше басын тау. Мүмкін емес сезімдерім шынайы. Қызғаныштан табарым басқалардан. Маған деген егер сезімдерім болса, шегін артық ойдан дереу бәрін шимін. Межелеген уақытымыз өз мәресіне жетті. Құлақтарыңыз әрқашан әсем әнге ғана түрілсін. Сіздермен бірге болған мен, Ажар Заманғазинова, және әріптесім Дана Ғалым. Аман, сау болыңыздар. ITFM сіздің мінсіз